Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздерге 5 минутта пісетін печеньелардың рецептісін ұсынамын. Ол үшін ең алдымен жұмыртқамызды ыдысқа саламыз. Үстіне 100 грамм қант саламыз. Және 120 грамм өсімдік майын құямыз. Жақсылап араластырамыз. Одан соң ұнымыздың үстіне жарты шай қасық қопсытқыш салып, аз-аздан астымызға салып отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Енді формамызға пергамент қағазын төсеп аламыз және осы дайын болған астынан дөңгелектеп қойып шығамыз. Мінекей печеньеларымыз дайын болды. Енді үстінен шанышқының көмегімен узор жасаймыз. Дайын болған соң пешімізге 180 градусқа қойып пісіріп аламыз. Мінекей печеньеларымыз дайын болды. Қалауларыңызша ортасына варенье немесе шоколад жақсаңыздар болады, немесе ештеңе де қоспай, жай ғана өзін ұсынсаңыздар да болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.